Чина, бауырым, Қазақстанға қайта оралуыңа қуаныштымын. Чо там, Кореяда біраз жыл от души жұмыс деген сияқтысың ғой. Көздеріңді атауы сықсик беріпті. Ал бұрында мен сияқты Қазақтың қарапайым қара домалақ баласы едің. Сен қара емес, негір боп кеткенсің ғой. Енді мен Шымкентте болдым ғой. Ал онда шешесі күн деген жанып тұр. В общем, солай, Чина. Пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет быть как Чина. Қойш, көтің қысы болды. Ой, прикол сынбеген, түрің дұрайын. Чо там? Настроенің түрсейге түсіп, түнде қанағаттандырылмаған қатын сияқты. Бұрқылдап, дікілдеп, не болды на? Нормальны ақшаны біз тек шетелде, қара жұмысшы боп табамыз. Ал сол ақшан Қазақстанда, диплом менде, терлеп тұрып табалмайсың. Түсінбейм, неге олай? Неге? Балға мен шеге. Бұл Қазақстан, бейби. Түсініксіз құбылыстардың отаны, түсінің ба? А так-то шынымен ондайды ойлансаң, не то что ішің. Даже көтіңді ашиды, плотно. Базар жоқ айттың е, по факту. Ей, осылай көңілді отсай. Уайымдама, айтеуір бір күні біздің халыққа да ақыл кірер. Сол кезде көресің, барлығы жақсы болады. Мен де соған сенемін. Молодец, так что не стой температуре, Джеки Чан. Одан ша музыка тында. Азижанды қалдырма, ұрзат садын алдырма. Мағынамыны түшу деген, қыз көрісі қу деген. Шашты қапылға қайырған, лугоғызға бағайырған. Ал жеп қана тұрады, ясы яқа ұрады.